Армысыздар, қадырменді көрермен, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Студияда мен Ершат Жаскелеңұлы. Алдымен назарларыңызға бүгінгі жаңалықтар аңдатпасын ұсынамыз. Әлеуметтік қызмет түрлерінің стандарттарын қайта қарау ұсынылып отыр. Орал қаласының саяжай аумақтары мен кенттерінде енді атты взводты тәртіп сақшылары қоғамдық тәртіпті қадағалайтын болады. Оралдағы әуежайды жөндеуге 1,5 миллиард теңге бөлінбек. Әлеуметтік қызмет түрлерінің стандарттарын қайта қарау ұсынылып отыр. 2018 жылғы 1 қаңтарда жаңа сипаттағы атаулы әлеуметтік көмекті жан басына шаққандағы табыс күнкөріс деңгейінің 50%-нан төмен отбасылар алатын болады. Бұл туралы бүгін журналистермен өткен брифингте еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Светлана Жақыпова айтты. 2017 жылдың 1 қазанындағы жағдайға сәйкес аталған жоба қатысушылар саны 161 мыңнан асты. Бұл өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 5 еседен артық. Жаңа әлеуметтік қызметтер жүйесін әрі қарай дамыту үшін ауылға жеке секторды тарту керек. Еңбек министрлігі әзірлеген тұжырымдама осыны көздейді. Мұнда ауылдағы қызметтердің қолжетімділігін қамтамасыз еткіміз келеді. Себебі бүгінде үкіметтік емес ұйымдар негізінен қалаларда жұмыс істеуде. Бұл түйткілді тарқату үшін жеке секторды тарту көзделуде. Жеке секторды тартуға қатысты қызметтер тарифі мен стандарттарды қайта қарастырған абзал деп санаймыз. Бұл қағидаттар мемлекеттік медициналық әлеуметтік мекемелермен бірге үкіметтік емес ұйымдардың нақты шығындарын ескере отырып жасалады. Министрлік осыған орай жаңа стандарттар жасап, кадрлар даярлау жүйесін қайта қарамақ. Сонда қаржыландыру әдісінің өзгеру арқасында еңбекақыны ұлғайту жоспары да жоқ емес. Ал келесі жылдан бастап атаулы әлеуметтік көмек 161 мың жан басына беріледі. Бұл өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 5 еседен артады. Аталған жоба атаулы әлеуметтік көмектің жаңа үлгісін қалыптастырып, табыс көзі төмен азаматтарды қолдауға бағытталып отыр, дейді вице-министр. Атаулы әлеуметтік көмек төленгенде негізі біріншісі отбасының жан басына шаққан табысы саналады. Егер сол табыстар 50%-дан кем болып отырса, жаңа күнкөріс деңгейінен, сонда әр жаңа отбасының мүшесіне 50%-ға дейін жеткізіліп, төлемдер төленеді. Зейнетақыға келсек, 30-40 жыл еңбек өтілі болса да төмен зейнетақы алып отырған адамдарға қатысты әділ шешім болмақ. 1998 жылға дейін және одан кейін 30 жылдан аса еңбек еткен тұлғалардың базалық зейнетақысы қазіргі көлеммен салыстырғанда 2 есеге көбейеді. Егер бұл сома қазір 14 мың теңгені көрсетсе, 2018 жылдың 1 шілдесінен бастап зейнеткерлердің аталған тобы ынтымақты және жинақтаушы зейнетақыға қоса 28 мың теңгені алмақ. Әсел Мәбілдинова, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Әкімдерге блогерлермен жұмыс істеу не үшін қажет? Бүгінде әкімшіліктер өз жұмысын халыққа насихаттай алмай отыр ма? Бұл жайында Атырау облысының әкімі Нұрлан Ноғаевтан сұраған едік. Әкім Астанаға келіп, өз өңірінде атқарып жатқан шаруалары жайында баспасөз мәслихатын өткізген еді. Ноғаев Атырау облысында үдемелі индустриялық-инновациялық бағдарлама аясында жалпы сомасы 5 миллиард теңге болатын 5 жоба жүзеге асып, 4-і іске қосылды дейді. Шағын және орта бизнеске бет алғандар саны да артқан. Облыста қазір 43142 субъект қызметті өрбітуде. Ағымдағы жылы шағын және орта бизнес саласында өндіріс көлемі 53,3%-ға өсіп, 655,2 миллиард теңгені құраған. 121 мыңнан астам адам жұмысқа кірген. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша халықтың әлеуметтік әлсіз тобына 675 пәтер берілді. Ал Атыраудағы жол мәселесі де шешіліп жатыр, дейді әкім. Осы жылы 196 шақырым жол салынған көрінеді. Атырау облысының әкімі Нұрлан Ноғаевтың Бұқара апар құралдары алдындағы есебін тыңдасаңыз, өңірде жұмыс қызып тұрған сияқты. Әкім халық алдында міндетін әдемілеп жеткізе алды. Дегенмен Атырау өңіріне инфрақұрылым ақсап тұрған ауылдар, жарығы жоқ, жол сапасын көтермейтін ауылды мекендер жоқ емес. Әкім өзі де мойында отыр, жоспарлы түрде шешем, дейді. Айта кету керек, мұнайлы өлке Атыраудың өзінде мұнай өңдеу зауыты бола тұра бензин бағасы шарықтап тұр. Атырауский нефтеперерабатывающий завод. Қазіргі уақытта Атырау мұнай өңдеу зауыты қалыпты режимде жұмыс істеп тұр. Күніне онда АИ-92 маркалы 2,14 мың тонна бензин өндірілуде. Атырау мұнай өңдеу зауытынан бөлек өңірге отынды басқа да жеткізуші компаниялар тасымалдап жатыр. Осындай 22 тасымалдаушы облыста қызмет етіп тұр. Жалпы өңірде 103 жанар жағармай құю станциясы бар. АИ-92 бензині облыс аумағында 151 мен 158 теңге аралығында сатылуда.
Өздеріңізге мәлім, бүгінде әкімдер маңайында блогерлерді ұстауды сәнге айналдырған. Әлеуметтік желі бетінде әкімнің жұмысын сынайтын да, мақтайтын да блогер баршылық. Сұрақ туады, әкімдерге блогерлердің қызметі не үшін қажет? Әлде әкімшілік өз жұмысын халыққа насихаттай алмай отыр ма? Осыдан екі күн бұрын Астанаға ат басын тіреген Қызылорда облысының әкімі Қырымбек Көшербаев үкіметтегі баспасөз мәслихатына жалғыз келмеді, нөкерлерімен келді. Оған қоса әкіммен бір топ блогер ере келген. Сұрақ қою барысында журналистерден гөрі блогерлерге басымдық жасалды. Бүгін Атыраудың әкімінен де осыны күткен едік. Ал күнделікті егер мен баспасөз қызметіне күнделікті тапсырма беріп, анализ жасап, ол не керек? Сонда ол қалыптасқан жүйе, баспасөз қызметі бұл бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерімен қызмет атқару керек. Әріптестеріңізге блогерлермен жұмыс істеудің қажеті жоқ деп санайсыз ғой? Артық деп ойлайсыз ба? Мен әріптестеріме баға бермеймін, жаңа әріптестеріме қалай жұмыс жасау жөнінде де ұсыныс енгізбеймін. Сіз өзіңіз жұмыс істеп көрген жоқсыз, дұрыс па? Блогермін ба? Иә. Мен істемеймін блогерлер. Рахмет. Мен баспасөз қызметкерлерін істейді. Мен танимын, блогерлерді танимын. Мен кей кездері осы блогерлермен аз жасайсың дегенде сындар түсіп тұрады. Ол жаңада айттым ғой, баспасөз қызметі бар, ол соның құзырындағы мәселе деп ойлаймын мен. Ноғаевта журналистердің жіті назарында жүретін әкім. Ол блогерлердің қызметіне жүгінбесе де, әлеуметтік желінің мүмкіндігін пайдалануда алдына жан салмайтын әкім. Тіпті Атырау облысы әкімдігі Телеграм қосымшасы арқылы чат арнасын ашып алған. Осы арқылы тұрғындарды мемлекеттік органдарға жолдаған ұсыныстарымен көтерген мәселелеріне жедел жауап қайтаруға мүмкіндік беріледі. Ноғаевтың айтуынша, топта 900 адам отыр. Бір сауалды өңдеп шешім жасауға 1-2 жұмыс күні кетеді. Күніне 1000 шағым түседі екен. Асиль Мабилдинова, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Полиция қызметкерлері атқа қонды. Орал қаласының саяжай аумақтары мен кенттерінде енді атты взводты тәртіп сақшылары қоғамдық тәртіпті қадағалайтын болады. Бұл қызметке қатардағы мамандар арасынан жылқыға икемі бар, ерікті 25 азамат іріктеліп алынған. Осы мақсатқа арнайы көшім тұқымдас қамбар ата төлі алынып, оларды күтіп баптайтын орындары да жасақталған. Толығырақ алдағы сюжеттен білейік. Ат ерттеп мінген полицейлер мүмкін біреулерге таңсық көрінер. Қаламызда пайда болған атты взводқа аттестациядан сәтті өткен 25 үміткер қабылданыпты. Жасақ нағыз шабандоздардан кем емес, аттың құлағында ойнайтын епті жігіттерден құралған. Взвод құрамында екі атбегі, бір ветеринар бар. Сонымен қатар жер тұрман жөндейтін, ат тұяғына таға жасайтын тағы бір ұста алынған. Жылқы деген ол баяғыдан келе жатқан нәрсе, елдің бәрі біледі, тек қана біз емес, Еуропада да бар бұндай жаңағыдай жылқы полициясының, коны полиция деген. Қазіргі таңда адамдар қуанып жатыр, әсіресе мына көптен дача жақта автокөліктер көп кіре алмайды екен, жаңағыдай участковыйлар да өздері үлгере алмай жатыр. Біздің балаларды көргенде рахметтерін айтып. Взвод ғимараты Зашаған кентінің Петимар көшесінде облыстық ішкі істер департаментінің арнайы базасында орналасқан. Осы жерде жайлы орын, су шөбі қамтылған, ат қоралар салынып, жылқыларды тасымалдайтын көліктер сатып алыныпты. Бұл жұлдыз деген 3 жасар жылқымалы. Қаламызда бір айдан бері тәртіп сақшыларының сенімді серігіне айналған. Қылмыстар мен құқық бұзушылықтарды ашуда әрқайсысы взводта белгілі бір қызметкерге тағайындалады. Және оларға осы салаға қажетті білік дағдылар меңгертіледі. Бұл аттарды өзіміз әрдайым баптап, үйретіп, автокөлік, патрульный автокөлік кірелмейтін жерлерге ыңғайлы өте кіріп, қоғамдық тәртіпті қарауға, халықпен профилактикалық беседалар өткіземіз. Полиция, кавалеристер қала маңындағы саяжайларды торуылдап қана қоймай, шаһардағы көпшілік жүретін мәдени демалыс орындардағы қоғамдық тәртіпті бақылауға, қылмыстарды ашуға, автокөліктер жүре алмайтын орындарда бақылау жұмыстарын ұйымдастыруға атсалысатын болады. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс қазақстандықтар пойыз ішінде отырып, медициналық тексерістен өте алады. Республика бойынша сапар шегіп келе жатқан Саламатты Қазақстан пойызы біздің аймақтың үстімен де өтеді. Жылжымалы госпиталь заманауи диагностикалық жүйемен қамтылған. Ақ халаттылардың мақсаты теміржол бойындағы шалғай ауылдар мен теміржол станцияларының тұрғындарына, жолаушыларға жан-жақты медициналық көмек көрсету. Саламатты Қазақстан пойызы сауықтыру керуені. Дәрігерлердің мақсаты ауыл тұрғындарына кеңестік диагностика жасап, емшаралар көрсету. Алдымен тоқтаған нысан Зеленов ауданы Переметный ауылы. Келесі станциямыз Шипова, Тасқала ауданы, одан кейін Семейгалауы бар. Сол мекендерде тағы 2 күннен 4 күн жұмыс істейміз. Осы кеңестік емдеу
жұмыстарында. Аз ғана уақытта дәрігерлер тоқтаған керуен 100-ге жуық адамды қабылдап үлгерді. Айтуларынша тұрғындардың арасында оларға рызашылығын білдіргендер саны көп болған. Бізді қуантатын осымына саламатты Қазақстан сауықтыру керуені. Енді бізде мында да аурухана бәрі де бар, поликлиника да бар, бірақ кейбір адам үлгермейді, кейбірде жаңағы тиісті мамандар болмай қалады. Саламатты Қазақстан пойызы еліміз бойынша барлық аймақтарды аралап келеді. Негізінен теміржол бойында орналасқан станциялар мен шалғай ауылдарды аралап, осындағы тұрғындарға дәрігерлік көмектің қол жетімді болуын қамтамасыз етуді көздеуде. Эльмира Рахмешова, Ербол Аманшин, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Қадірменді көрермен назарларыңызға өзге де қызықты қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Арнамызбен бірге болыңыздар. Алматы полициясы әйел адамды қағып өлтіріп, оқиға орнынан қашып кеткен жүргізушіні іздеп жатыр. Жол апаты Рысқұлов даңғылы мен Емцев көшесі қиылысында болды. Куәгерлердің айтуынша көлік қара түсті, болжам бойынша маркасы Lexus шығыс бағытта кетіп бара жатқан. Емцев көшесі мен қиылыста 1964 жылы туған әйелді қағып кетеді. Ол алған жарақатынан жедел жәрдем келгенше қаза тапты. Автокөлік жол апаты болған жерден ізін суытып үлгерген. Алматы полициясы оқиғаның мән-жайын анықтап, қашып кеткен жүргізушіні іздейді. Ресей қазақ жеріне құлаған Протоным М зымыраны үшін өтемақы төлейтін болды. Қызылорда облысының әкімі Қырымбек Көшербаевтың сөзінше, Ресей тарапы 2013 жылы құлаған Протон М зымыраны үшін Қазақстанға өтемақы төлеуге міндетті. Мен Протон М зымыраны құлаған күннің ертеңінде оқиға орнында болдым. Ол жерде ресейліктер бөлек тілде, біз мүлдем бөлек тілде сөйлестік. Өйткені ғарыш айлағында кімнің заңы жүретінде біз білмедік. Олар өз заңдары бойынша сөйлейді, біз өз заңымыз бойынша сөйлейміз. Бірақ кейінен ғарыш айлағында Қазақстан экологиялық кодексі бойынша жұмыс істейтін болып келістік. Қазір Қазақстанға тиісті өтемақы төлеуге байланысты келіссөздер жүргізілуде. Ресей өтемақы төлей ме деген сұрақ бұл жерде мүлдем болмауы тиіс, деді ол журналистер алдында сөйлеген сөзінде. Естеріңізге салайық, Протон М зымыраны 2013 жылдың шілде айында Байқоңыр ғарыш айлағынан әуеге көтерілген бетте апатқа ұшыраған болатын. Оралдағы аэропортты жөндеуге 1,5 миллиард теңге бөлінбек. Ал ұшу алаңын 2 есеге дейін үлкейту жоспарлануда. Бүгін облыс басшысы Алтай Көлгінов нысанды жобалаушылармен арнай кездесіп, алдағы жұмыс барысын талқылады. Тілшіміз тарқатып береді. Оралдағы халықаралық аэропорт кеңестік уақытта салынған. Нысан сағатына 200 жолаушыны қабылдауға арналғанымен, бүгінде ол көрсеткіш жылына 200 мыңға дейін барыпты. Бұған Мәскеу мен Франкфурт авиарейстерінің ашылуы сеп болған. Облыс басшысының айтуынша, нысанның даму қауқары мол, бірақ қызмет сапасының көңіл көншітпейтіндігі рас. Неудобно, да, зала прилета нет. Зал вылета находится через подвал. Потом само обслуживание по выдаче билетов не автоматизировано. Да, не автоматизированы все услуги. Да, нету табло нормально. Электронное табло нужно, да. Жобалаушы мамандардың айтуынша, Орал аэропортының терминал алаңы 2 есеге дейін кеңейтіліп, 8 мың шаршы метрге дейін жетпек. Бұл болса, жылына 500 мың жолаушыны қабылдауға мүмкіндік береді. Принято решение рассмотреть расширение вокзала. Қазіргі уақыт талабына сай терминал түпкілікті қайта құруды қажет етеді. Біз әуежайды перрон бағытына қарай немесе вокзал алдына қарай кеңіту туралы қайта құрудың екі нұсқасын ұсынған едік. Терминалды дамытуды вокзал алдына қарай жүзеге асыру шешімі қабылданды. Жолаушылар үшін жеделсатымен оңай көтеріліп, телескопиялық трап арқылы ұшаққа өту мүмкіндігі қарастырылады. Құрылысқа қажетті құжаттарды толықтай даярлап, өңдеу үшін 4 айдай уақыт керек. Айта кетерлік, нысанды қайта құруға 1,5 миллиард теңге бөлінбек, ал құрылыс жұмыстары келер жылы қолға алынады. Қуанар Мұсағалиева, Манарбек Кушалиев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Оралда Алаштың 100 жылдығына арналған халықаралық ғылыми-тәжірибелік конференция өтті. Алаштан тәуелсіздікке және Қазақстанның ұлттық бірігуіне тақырыбындағы ғылыми басқосуға Жапония, Ресей, Өзбекстан елдерінен ат терілтіп келген белді ғалымдар жиналды. Жиын барысын сюжеттен білейік. Бұл жиын бұрынғы жиыннан өзгерек. Алаш идеясы, қазақ идеясы, партия мен оның мүшелерінің өмірі халықаралық деңгейде талқыға түсті. Алаштан тәуелсіздікке және Қазақстанның ұлттық бірігуіне тақырыбын ту еткен конференцияға Жапон, Ресей мен Өзбек елдерінің белді ғалымдары арнайы келіп, алаш қозғалысына әлемдік дүрбіден көз салды. Автономия алаш появилась в
Алаш автономиясы 1917 жылы құрылды. Партияның ғұмыры аз болғанымен, құрылу жолының тарихы мен дамуы терең. Биыл Алаш партиясы мен Алашорда автономиясының құрылғанына 100 жыл толғаны белгілі. Тарихымыз жаңаша көзқараспен қайта зерттеле басталғалы бері Алаш партиясы мүшелерінің ерен еңбектері де жаңаша леп алғандай болды. Бүгінгі бас қосып отырған алаштанушылар да осыған ат салысып, қазіргі таңда Алаш қайраткерлеріне тәуелсіз ұрпақтың көзқарасы қалыптасты. Алашорда музейінің қасиетті орындар қатарына қосылуы бәрімізді қуантты. Себебі күнбатыс алашордалылар деп аталғанмен, алаштың ортақ идеясын жүзеге асыру жолында құрбан болған бозақтарымызға бүгінгі ұрпақ тарапынан берілген лайықты баға. Құрметті конференция жұмысына қатысушылар, өткен тарихты зерттеудегі игі істеріңізге жаңа табыстар тілейміз. Конференция соңы Орынбор қаласында жалғасып, осы жұмыстар аясында Алаш қозғалысының тарихына қатысты қарар қабылданбақ. Қуанар Мұсағалиева, Манарбек Қошалиев, Рустам Жұмашев, ТДК телеарнасы. Өміріміздің маңдайалды оқу орындарының бірі Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің 85 жылдығы дүбірлете тойланды. Атаулы мерейтойға орай шетелдік ғалымдардың қатысуымен ғылыми конференция ұйымдастырылды. Шараға облыс әкімдігінің орынбасары арнайы келіп, университеттің белді ұстаздары мерейтойлық төсбелгілермен марапатталды. Тарихын тереңге жайған Махамбет Батыр атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің өңірдің ғылыми әлеуметтік саласына қосқан үлесі зор. Түлектерге сапалы білім беріп қана қоймай, біліктіліктерін де арттырып, осылайша жыл сайын өз ісінің нағыз мамандарын дайындап келеді. Мұны айрықша атап өткен облыс әкімінің орынбасары да білім ошағының келешектегі жұмыстарына табыстар тіледі. Біздің елімізде білім мен ғылымның салтанат құруы көзіміз соған жетіп отыр. Елбасымыздың осы биылғы бағдарламалық мақаласында да айтылған 6 бағытының идеяларының бірі, бірегейі бұл біздің жас ұрпақтың білімге құштар болуы, жалпы білімнің салтанат құруы, бәсекелестікке қабілетті болу. Міне осы жолда сіздердің еңбектеріңіз аса зор. Мерейтойға арналған ғылыми конференцияға арнайы келген шетелдік ғалымдарда оқу ордасының білім беру әдістері мен заманмен бірге қадам басып келе жатқан профессор оқытушылар қауымының мол тәжірибелілігінің бүгінгі білім беру саласындағы маңыздылығын тілге тиек етті. Бұдан соң Сауд Арабиясы, Польша елдерінен келген қадірменді қонақтарға Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті профессоры дәрежесі табыс етіліп, құттықтау хаттары да оқылды. Салтанатты шарада еңбегі еленген университет оқытушыларына еңбек ардагері Ыбырай Алтынсарин атындағы төсбелгілер табыс етілді. Университеттің 85 жылдығы терең тарихқа бай. Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті өз үлесін тек Батыс Қазақстан облысына ғана емес, бүкіл елге сіңірді. Университет өз студенттерімен мақтанады. Құрметті әріптестерім, қала тұрғындары, сіздерді мерейтоймен шын жүректен құттықтаймын. Елге елеулі болып, халыққа қалаулы болуымызға сол шәкірттеріміздің арқасы. Олардың алдында біз өтірік айтпадық, жаман қылыққа бармадық, ешқандай да бір қиястық жасамадық, оларды тәрбиеледік. Міне соларды тәрбиелей жүріп, өзімізде тәрбиелендік. Сондықтан осы өзім бітірген қарашаңырақтың осы 85 жылдық мерейтойы құтты болсын. Әлде де талай жылдарды алдағы болатын ғасырларға шейін даңқ арта берсін. Конференция соңы мерекелік концертке ұласты. Қуанар Мұсағалиева, Ербол Амашин, Александр Грабаров, ТДК телеарнасы. Орал қаласында нұрлы жол бағдарламасы бойынша салынып жатырған мектептер жыл соңына дейін қолданысқа берілуі тиіс. Білім нысандарының құрылысына 5,5 миллиард теңге бөлініп отыр. Бұл жөнінде құрылыс басқармасы мәлімдеді. Толығырақ келесі бейнематериалдан білейік. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша қаражатты игеру деңгейі 85%-дан артып отыр. Апатты мектеп орнына бой көтеріп жатырған 4-ші мектепті мерзімінен ерте қолданысқа тапсыру мүмкіндігі бар. Нысан құрылысына 950 миллион теңге бөлінген болатын. 300 орындық мектеп жанында шағын орталық жұмыс жасайтын болады. Ғимаратқа қуат көзін үнемдейтін және өзге де жарық шамдары орнатылмақ. Биылғы жылы Батыс Қазақстан облысында 12 білім нысан салынып жатыр. 5-6 миллиард теңге бөлінді ол нысандарға. Екі балабақша іске қосылды. Бөлінген қаражат туралы ұлттық қордан 4-3 миллиард теңге бөлінді, республикалық бюджеттен 401 миллион теңге, жергілікті бюджеттен 971 миллион теңге бөлінді. Биыл Орал қаласында 4 білім саласы нысанының құрылысы жүріп жатыр. Солардың бірі Сарытау ауданында орналасқан осынау 900 орындық мектеп. Қазіргі кезде білім ордасының құрылысының 80% аяқтала келген.
Облыс орталығында сонымен бұйылға жоспарланған 2 мектептің орнына 4 мектеп қатарынан қолданысқа берілгелі отыр. Кенттердегі балалар үшін өз аудандарында білім ұшақтарының болғаны қолайлы. Осы күнге дейін олар алыс мектептерге қоғамдық көліктермен қатынап келсе, енді бірнеше ауысымдық сабақтармен аталмыш мәселе шешімін таппақ. Бастағарымыз па 11 ай болды. Бәрі планмен жүріп атыр құрылыс. Бұл енді школды декабрге дейін бітіріп тапсырамыз. Новый годтан кейін, сол екінші, үшінші четверттен оқушылар уже сабаққа барады деп ойлаймыз. Бұл бітіп атыр, бітет. Вот қазір бүгінгі, қазір 250-ға жақын адам істеп атыр. Бұдан өзге Деркөл кентінде де 2 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Ішкі жұмыстары бітуге таяған. Енді тек құрал жабдықтар мен жиһаздарды жеткізу қалуда. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында орманды мекендеген әжейге уақытша жеке куәлік берілетін болды. Халыққа қызмет көрсету орталығы қызметкерлері мекен тұрағы жоқ әйелге құжаттарын рәсімдеуге көмектеспекші. Естеріңізге сала кетейік, 58 жастағы Наталья Тёкина жарты жылға жуық орманды мекен еткен болатын. Кейін оның жәрдемдесер ешкімі жоғы анықталып, қиын жағдайға тап болған жандарға арналған орталыққа орналастырылды. Өзінің айтуынша, жалғыз қызы Ресейде тұрады және хабарсыз кеткен. Халыққа қызмет көрсету орталығы мамандары әйелге куәлік берілген соң орталықтан шығуына рұқсат беріледі дейді. Зейнет жасындағы азаматша құжаты қолына тиген бойында зейнетақысын рәсімдеуге қол қалмақ ниетте. Халыққа қызмет көрсету орталығы қиын жағдайға тап болған жандарға арналған орталықпен бірлесіп көмек қолын созуды шештік. Біз орталыққа арнайы барып азаматшамен кездескен болатынбыз. Қызметкерлеріміз күн сайын мекен тұрағы жоқ жандарға жылы киімдерін апарып жүреді. Акциясында құжаттарын қалыпқа келтіріп береміз. Табиғаттың тосын сыйы нәзік жандылар қауымның әдемі болып жүруіне кедергі бола алмайды. Жаңа маусымда суыққа да шалынбай, сәнінде қалмай жүру үшін қандай киім таңдау керек? Осы сұрақ әйел затын жиі мазалайтыны жасырын емес. Егер сән мен стиль, қолайлылық пен сапа бағаға сай болғанын қаласаңыз, Палетта Ресей фабрикасына асығыңыздар. 3 жылдан бері Палетта Қазақстанда абыройлы қызмет көрсетіп келеді. Бүгінде Атырау, Ақтөбе және Орал қалаларында филиалдары жұмыс жасап жатыр. С наступлением холодов в город Уральск одна за другой потянулись. Күн салқындаған сайын бірінен соң бірі жәрмеңкелермен төмен бағалы шектердің саудасының ұйымдастырылуы жиіледі. Олар арзан қолтуғандарды ұсынады, уақытша талапқа сай келмейтін орын жайда тұрақтайды. Тері өнімдері жәрмеңкесі екінші сұрыпты, сапасы және жасанды зат белгісі бар тауарларды өткізіп, сатып алушының сауатсыздығын пайдаланып, тез баюдың бір жолы. Жәрмеңкелердің зардабын өз бастарынан өткергендер де жоқ емес. Мен жәрмеңкедегі арзан шықтерді сатып алған едім, бір-екі күн кейін шығармын, кейін көлікке отырғанымда арқасы сөгіліп кетті. Мүмкін сапасы жіппен тігілген шығар. Қысқасы шекті ателеге апарып тастадым. Тігінші астарын ашқанда бәрі сапасыз бөліктерден құралғаны белгілі болды. Мұқият қарай келе өзімізде таңғалдық. Біздің кеңесіміз, сіз бірінші кезекте тексерістен өткен өндірушіге сенім білдіру керексіз. Өнімнің әр бөлігіне назар аударыңыз. Ішкі бөлігі маңызды. Анық сапалы, артық қылсыз болуы керек. Табиғи өнімді сарапшылар көмегіне жүгінбей, жасандыдан айырудың бірнеше тәсілі бар. Біріншіден, фабрикалық өндірушілер тұрақты сапаны қамтамасыз етеді. Сыналған өндірушіден тауар алыңыз. Екіншіден, ішіктегі зат белгіні міндетті түрде тексеріңіз. Сапалы өнім маркамен белгіленуі тиіс. Үшіншіден, өндірушіден тауардың сертификатын сұраңыз. Төртіншіден, чиптің болуын және өнімнің шыққан жері жөнінде ақпаратты тексеріңіз. Бесіншіден, толығырақ сатушыдан кеңес алып, және тұтынушыға қызмет көрсету сапасын бағалаңыз. Есіңізде болсын, сіз жәрмеңкеден өнім сатып ала отырып, төмен бағалы, сапасыз, көп ұзамай жарамсыз болып қалатын өнімге ақшаңызды жұмсайсыз. Зат белгісі мен сапа сертификаты бар фабрикалық өндіріс ішігі тері өнімдерінің сапасына кепілдік береді. Қала тұрғындарын тазалық акциясына шақырамыз. 21 қазан күні облыс орталығында сенбілік ұйымдастырылғалы отыр. Қаламыздың тазалығын сақтап, келбетін ажарландыра түсуді көздеген шараға барлық тұрғындар қатыса алады. Сонымен қатар мекемелер мен кәсіпорындар бұл шарадан тысқары қалмауы тиіс. Ортақ үйімі және жер ананың бауырайындағы тұрмыстық қалдықтарды жиып теріп, белгіленген орынға жеткізуде бірлесе көтерген жүк жеңіл болады дейді Орал қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімінің мамандары. Сенбілік барысында Орал қаласының аумағы қоқыстардан тазартылады, сонымен қатар ағаштар ақталып, әрбір мекемелердің іргелес аумақтары
қоқыстарды тазартылатын болады. Барлық мемлекеттік қызметкерлерді, қала тұрғындарын және қаламыздың мекемелерін аталған сенбілікке белсене қатысуға шақырамыз. Қадірменді көрермен, осымен бүгінгі түскен жаңалықтар легі тәмамдалды. Айтар әңгімеміз салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Келесі кездескенше аман сау болайық. Ауа райының демеушісі Дом жалюзи дүкені. Дом жалюзи – біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Орал қаласы Евразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8 71 12 26 94 42.